Армыстар құрметті көрімен, эфирде еліміздің мәдени-рухани тіршілігін әңгімеге арқау ететін Астана онлайн бағдарламасы. Қазақстан Республикасындағы Италия елшілігі Алтын тұлпар спорт кешенде Қазақстан Гран-при Тушия ат жарысын өткізді. Екі халықтың жақындығын ат жарыстарын қастерлеумен жылқыға деген сүйіспеншілігін көрсеткен алғаш ұйымдастырылып отырған мәдени-спорттық іс-шара жайында бүгінгі студия қонағы Шабандоз Ержан Мағжаевтан білгіміз келіп отыр. Студиямызға қош келдіңіз. Ержан Мағжаев 1984 жылы Шығыс Қазақстан облысында дүниеге келген. Еуразия гуманитарлық институтын Көкше академиясын бітірген. Еңбек жолын президент іс басқармасының Алтын тұлпар ат спорты клубында бастаған. 2009 жылдан бастап Астана Көкпар спорт клубында жаттықтырушы болып жұмыс істейді. Әңгімемізді бастамас бұрын арнайы тақырыпқа сай бейне материалға кезек берсек, содан соң сұхбатымызға көшетін боламыз. Астанада Қазақстан Гран-при Тушия атты интерклубтық конкурс шарасы өтті. Ат шабысқа италиялық Марема шабандоздары мен тұлпар және алтын тұлпар командаларынан тұратын Қазақстан құрамасы қатысты. Бұл екі ел арасында өткен алғашқы конкурс сайысы. Екі елдің жылқы жануарына деген сүйіспеншілігі қазақ пен италиялықтардың өзара жақындығын көрсетеді дейді ұйымдастырушылар. Let's say that both Italy and Kazakhstan have a long-standing tradition on horse riding. Италия мен қазақ халықтарының көне тарихында жылқы жануарына байланысты ұқсастық көп. Осы ретте мына шараның мақсаты да осы тұсымызды ескере отырып, ынтымақтастығымызды нығайта түсу. Екі мемлекеттің шабандоздары тәжірибе алмасты. Біз Италиядағы атбегілік дәстүрді сақтап қалған мекеннен келгенбіз. Енді Қазақстан ұлттық ат спорты федерациясымен бірігіп, жұмысымызды жалғастырамыз деген ойдамыз. Ат үстінде кедергілерді жеңу 5 сайыстық спорттың бірі болып табылады. Шабыста италиялық команда жергілікті жылқыларды пайдаланды, бірақ өздерінің дәстүрлі ертоқымдарын қолдануды жөн санады. Десекте, маремалық тұрмандар мен қазақтың ертоқымы арасында айтарлықтай өзгешелік байқалмайды. Қазақ шабандоздары шетелдік қонақтарды өздерінің шеберліктерімен тәнті етті. Екі елдің қоғамдастығы Қазақстан мен Италия арасындағы әріптестіктің дамуына әсерін тигізіп, сонымен қатар елдегі жылқы жарыстарының кеңінен танымалдылығын арттырмақ. Жалпы осы конкур сайысы туралы айтып өтсеңіз, жалпы ол қандай ойын? Білуіңізше, бұл әлемдік деңгейде өте белгілі сайыстардың бірі. Дегенмен де ат жарысында үлкен беделге ие болғанмен өте жас, соңғы кездері бет алып келе жатқан ойындар деп түсіндіріледі. Сіздің ойыңызша қандай жарыс? Осы конкурс спорты олимпиадалық спорттың түрі. Бұл спорт өте көп әртүрлі ат спорт ойын түрлері бар. Соның ішінде осы арнайы конкурс, выездка дейді. Ат спорттың түрі осы олимпиада спорт бағдарламасына кірген спорттар. Бұл басқа мемлекеттерде өте қатты дамыған, Қазақстанда енді бастау алып дамып келе жатыр. Түсінігімізше, білуімізше, жалпы отаны Франция елі екен. Франция мемлекетінен кейін 19 ғасырдың 20 жылдарынан кейін, екінші жартысынан кейін Бельгия, Италия елдерінде, тағы да Еуропа елдерінде дамып келеді екен. Жалпы Қазақстандағы беталысы қандай қазіргі таңда? Осы Италия мен Қазақстан арасындағы ат шабыстан бөлек ұйымдастырылды ма жалпы конкурлар? Ұйымдастырылды. Әлем кубоктары, осы Қазақстан ел біріншіліктері ұйымдастырылып тұрады осы конкурс бойынша. Бұл өте әртүрлі деңгейлерде өтеді, әртүрлі бағдарламаларда өтеді. Жастар арасында, балалар арасында, ересектер арасында үлкен жоғары, 18-ден жоғары жас ерекшеліктері бойынша дейсіз ғой. Сіз жалпы естуімше енді конкурс ойыны шыны керек шапшаңдықты, жалпы әрбір нәрсеге көңіл бөлуді, шабандоз бен аттың арасындағы қарым-қатынастың даму арқылы бір жеңіске жететін ойын түрі дейді. Сол арқылы көрсеткіштер белгілі болып жатады дейді. Жалпы ол жағынан келгенде дайындық қалай болды? Мысалы, итальян елі шыны керек әрине конкурс жарыстары бойынша бізге қарағанда алдағы шепте деп айтуға болады. Осы жолғы іс-шара несімен ерекшеленді? Осы жолғы жарысты бізде осы Қазақстандағы Италия елшілігі және Қазақстан 5 сайыс спорт клубы, ат спорты федерациясы бәрі бірігіп өткізді. Алтын тұлпар спорт клубында. Осы Астана қаласының спорт
басқармасы бәрі бірігіп өткізді. Соның ішінде осыған Италия мемлекетінің әскери атташесі Винсенцо Майжери сол кісі бізге осы жарысты өткізуге идея тастап, осы жарысты осы ұсыныс білдіріп, осы ат спорты Алтын тұлпар ат спорты клубында өткіздік осы жарысты. Ол да енді екі ел арасындағы әріптестікті дамытудың бір екі елдің арасындағы осы ат спорты жағынан ары қарай дамытып, тәжірибе алмасып италиандықтармен сондай мақсатта өтті осы жарыс. Енді тәжірибе алмасу деп жатсыз, әрине біздің тараптан да, біздің елден де, біздің шабандоздардың ат үстінде ойнап шеберлік танытқандары белгілі. Кімдер қатысты жалпы? Біздің елден осы көрсетілімді менмен тағы бір менің осы шәкіртім Нұрболат Қартқожа екеуміз көрсеттік ержігіт ойынын. Оның аттың үстіне секіріп, мініп, түсіп, сондай бізде олардан қалыс қалмайтынымызды көрсеттік деп ойлаймын. Өте жақсы өтті. Олардың ұлттық ойындарын да көрдік, бізге ұнады. Олардың да ұлттық ойындары біздікінен ерекшеленеді дейсіз ғой. Мысалы енді шыны керек жылқыны жалпы сүю, құрметтеу, оны баптау, бағу, жалпы осы айтып жатқан жаңағыда ат шабыстары сияқты түрлі ойындарға шын керек қазақ халқы өте бай. Соның ішінде қыз қуу сияқты біздің дәстүрлі жалпы ата бабамыздан келе жатқан салт дәстүрлерімізді ғұрыптайтын көптеген ойындар да бар. Осы тұрғыдан келгенде сіз айтып жатсыз, бұл аталған шарада түсінігім бойынша жарыс түрінде өткен жоқ, ол бір көрсетілім, яғни шоу. Шоу ретінде өтті дейсіз. Енді осы шоуда қарсы тарап өзінің ұлттық ойындарын көрсетіп жатыр. Несімен ерекшеленеді? Бар ма сол қыз қууға, көкпарға ұқсайтын ойындар? Ұқсастық байқала ма екен? Мына өздерінің бір ұлттық ойындары бар екен. Иықтарына шыбықтарды байлап, бір-бірінен жұлып, сол ойынға қарағанда жерден көкпар сияқты іліп алмағаны болмаса, талас тартыс көкпарға кішкене ұқсайды. Екеуінің ортасында кішкене ұқсайды. Бірақ көкпар да біздің жігіттеріміз өте мықты ғой, білекті де жүректі үлкен жігіттеріміз ойнайды. Амалар, мынау жігіттерде осал емес, бірақ сол ойындары ұқсайды. Ұқсайды кішкене. Ал қыз қуу сияқты сонда бір қызықты жеңісінің аяғы нәтижесі қызды алып кетуімен өзімен, яғни қыз өзінікі болып қалатындай, бетінен сүйетіндей сонда бір қуанышты жағдай жеткізетін бір қызықты ойын түрлері бар ма екен? Ол ойындарын көрдік, былай ұнайды, бірақ қызығу сияқты жоқ, ондай ойын жоқ қойдым бұларды. Біздің шабандоздардың жалпы саны қатысушылардың неше болды? Біздің шабандоздардың қандай құрама командалар қатысты? Осы біздің осы бес сайыс спортшылары келді Алматыдан. Содан кейін Астана көкпар спорт клубының спортшылары қатысты, және Алтын тұлпар ат спорт клубының спортшылары қатысты. Жалпы саны 67 спортшы болды. Олар 4 категорияға бөлінді. Әуесқойлар, ержүректер, жасөспірімдер, ержүректер арасында. Әуесқойлар олар осы Астана бойынша келіп жүрген, атқа мініп, жай өздері жұмыстан кейін шаршаған кезде мініп келіп жүрген сүйікті ісі ретінде қарап, сол кісілер кеп қатысты. Оларға биіктіктер өте аласа болды, өйткені олар енді бірінші жарыстары сол себепті осы балалар арасында кішкене биігірек, ересектер арасында 25 сантиметрге дейін болды. Жалпы енді конкурс сайысы деп жатыр қой, оның жалпы талаптары, ережелеріне тоқталсаңыз. Конкурс спортының ережелері бағыт бойынша 12 барьер тұрады. Сол барьерлардан секіріп өту керек. Егер бір барьер құласа, 4 айыппұл. Екеуі құласа, 8 айыппұл. Әр құлаған таяқшаға 4 айыппұл беріледі. Егер атыңыз шауып келіп, кедергінің алдында екі рет тұрып қалса, онда сізді жарыстан шығарады. Егер аттан құлап қалсаңыз, жарыстан шығарыласыз. Ал осы жолғы шарада кедергілердің жалпы қойылуы, талабы, олардың ара қашықтығы ат арасында, немесе биіктігі деп жатырсыз, қиындыққа соқпады ма? Осы жолы кедергінің бағыттарын бәрін осы Италияның атташесі, осы Винченцо Мырза қойды бәрін. Ол кісі өте бағыттарды есептеп, жақсы қойылған бәрі. Бізге өте ұнады, біздің спортшыларға да. Өйткені бұл кісі осы конкурс спорт түрінен өзінің елінде әскери борышын өтегенде осы іспен айналысқан екен. Бізге осымен тәжірибе алмасып, өзінің шебер, өз біледі осы істі. Соны бізбен тәжірибе алмасып, бізге осыны көрсетіп, қалай істеу керек екенін көрсетіп, бағыт-бағдар берді.
сіздердің де үйренерлеріңіз болды дейсіз ғой бір жағынан. Ал енді жалпы итальян тарапына елетін болсақ, Италия мемлекеті жылқыларды жаңағы өз ұлттық ойындарын көрсеткенде қазақ жылқыларын үстінде ойнапты. Біздің жылқылардың шамасы қандай екен? Жалпы айырмашылық бар ма екен? Біз сұрап көрдік, оларға біздің жылқылар өте ұнаған, өйткені өздерінің елдеріндегі де осы біздің алтын тұлпар аты спорты клубынан алған жылқылар, жылқылардың осы өздерінің елдеріндегі жылқыларға кішкене ұқсастығы бар деп айтты. Өте қиын тудырған жоқ. Ержан, сөзіңізді бөліп жіберейін. Оны сұраған себебім шыны керек, енді конкур жалпы ойыны, бұл ат шабысы өте жоғары деңгейде өту үшін мүмкіндігінше үлкен дайындықты қажет етеді деп естідік. Яғни осы аралықта, уақыт аралықта дайындық қалай жүзеге асты деген, мысалға бәрібір басқа елдің өзі бұрын-соңды көрмеген ат үстінде отыратын шабандозды ат не нәрсені сезеді дейді ғой алдын ала. Соның дайындық қалай өтті, көнді ме екен дегенім ғой, енді ондай тәжірибелі мамандарға. Біздің енді айырмашылықтар болады ғой аттарда. Дұрыс айтасыз, айырмашылықтар көп, бірақ егер өмір бойы аттың үстінде жүрген адам болса, аттың тілін түсінетін адам болса, оның тілін тез табады. Қандай жылқы болмасын дейсіз? Қандай жылқы болмасын? Ол жылқылар бірақ конкурс сайысына шығып тұратын жылқылар, иә, біздің. Конкурс сайысына шығып тұратын және ержігіт ойын ойнайтын жылқылармен шықты біз осы Италия мемлекетінің елде жігіттері. Және бұл шабыста жалпы ер тоқымдарды қазақтың ер тоқымы емес, итальян халқы өздерінің ер тоқымдарын пайдаланыпты. Несімен ерекшеленеді? Бұл кісілер өздерінің ер тоқымдарын алып келген, өйткені ол ер тоқымдар осы өздерінің ұлттық ойынына арналып тігілген ер тоқымдар. Бізге де көкпарда конкурс спорт түрінде ер тоқымдар әртүрлі. Біздің көкпар ер тоқымына кішкене ұқсайды бұлардың ер тоқымдары. Осы мына кабойлар дейді, солардың ер тоқымдарымен бірдей, айырмашылығы жоқ. Айырмашылығы жоқ, иә. Енді белгілі бір жаңағыдай үлкен сайыстарға қатысып, әлемдік деңгейде жеңіске жетіп жатады енді Италия мемлекеті. Сондықтан сұрап жатқаным, енді ер тоқымның белгілі бір бізге де керек тұстары бар ма дегенім ғой. Енді ондай айырмашылық жоқ болса, яғни әлде де қазақ жігіттеріне сол ер тоқымын пайдалана отырып, біздің осындай жылқылардың үстінде ойнап, бұндай ойындарға қатысуға мүмкіндігі әлде де мол. Ал жақын арада немесе өткен шақта біздің жігіттер Қазақстан тарапы конкур ойындарына қатысты ма? Қатысты. Бізде осы Ташкент қаласына, Бішкек қаласына осы Этапубка Мирай, сол жарыстарға біздің спортшылар барып, соларда бірінші, екінші, үшінші орындарды алып келді. Командалық есепте үшінші, екінші орындарды алып келді. Конкурс спорты осы Қазақстанда өтіп тұрады ма? Біздің чемпионаттар, ел біріншіліктері, кубоктар Қазақстан кубогы өтіп, жиі өтіп тұрады. Бірақ осы Астана қаласында көп өтпейді. Көп өтпей ма? Неліктен? Елордамыз ғой Астана қаласы. Елордада жылына 1-2 жарыс өтеді, а біз былай клубтар арасында, осы спорт мектептер арасындағы жарыстарды жиі өткізіп тұрамыз. Өздеріңіз өткізіп тұрасыз? Өзіміз өткізіп, осы қалалық спорт басқармадан бөлінеді, кубок, медальдарға соны алып жиі өткізіп тұрамыз өзіміз арасында. Енді Ержан, өзіңіз шабандоз болғандықтан мен сұрағым келіп отыр, жеке пікіріңіз. Енді осындай шарадан кейін, енді кез келген шабандоз өзіне ой түйеді ғой, мысалға қарсы топ итальян мемлекетінің шабандоздары қаншалықты мықты болса, қазақ халқы да еш қалмайды деп ойлаймын, өйткені біздің ел қашанда осындай ойын түрлерінен бөлек кішкентайынан ат үстінде ойнаған халықпыз, және де шебер ойнаған халықпыз, ешкім жете бермейді бізге де. Осы тұрғыдан келгенде тәжірибе алмасу деп жатсыз ғой. Не нәрсемен бөлістіңіздер? Жалпы қандай осы шабандоздардың қасиеттерін бізге алуға тұрарлықтай болды деп ойлайсыз? Мен ойлаймын, осы бізде өте талантты жастар артымызда көп өсіп келе жатыр осы конкурс спорт түрінен. Мен ойлаймын, осы спортшыларды Италияға, басқа мемлекеттерге апарып тәжірибе алмастыру керек. Бұл біздің осы мынау жастарымыз артымыздан келе жатқан осы басқа осы шетелдің спортшыларынан, жастар арасындағы спортшылардан мен өзім ойлаймын, кем емес. Олимпиадаға әлі бізге ертерек те, бірақ осы артымыздан келе жатқан спортшылардан олимпиада спортшылар шығады деген үміттеміз. Дайындап шығаруға болады дейсіз? Дайындап шығаруға, өйткені олар өте талантты. Мына біздің осы әскери атташе мырзада айтып жатыр, сіздерде осы артыңыздан келе жатқан балалардың бәрі өте талантты, деңгейі жаман емес деп жатыр, деңгейлері өте жоғары деп мақтап жатыр. Бірақ қазіргі таңда
қатысу үшін алдағы уақытта қандай жұмыстар жасалынып жатыр? Енді сіз мектептен арнайы шәкірттеріңізді алып қатыстырдыңыз. Қатыстық. Қазіргі таңда осы ат спорты федерациясы біздің осы арамыздан балаларды алып Италияға тағы Францияға жібергелі жатырмыз дейді. Айтып жатыр осы арамыздағы ең талантты оншақты баланы алып. Ол өте дұрыс шығар деп ойлаймын. Басқа мемлекеттерде кішкене тәжірибе алмасып, сол жақтарда зорлар өтіп дайындалған дұрыс. Яғни біздің ат спортына қатысты мектептерде ғана емес, олардың қабырғасынан бөлек шетелдегі мектептерге бар тәжірибе алмаса дейсіз. Сонда ғана нәтиже болады деп ойлайсыз. Нәтиже болады. Жалпы ұсыныстар болды, иә? Қатысуға, яғни болады, мүмкіндік бар, дайындық болса деген сияқты. Осы Италияның, Францияның нелері бізге қазір ұсыныстар жіберіп жатыр, айтып жатыр осы. Өйткені біздің балалар отты осы биылғы жылы үш. Балалар арасында, жасөспірімдер, ерлер арасында да отты. Үш санат бойынша ұшты дейсіз, жеңістерге жетті деп жатсыз. Енді сіз шәкірттерім деп қалдыңыз, енді өзіңізге келетін болсақ, енді шабандоз ретінде шәкірт тәрбиелеу қалай қиын ба екен? Енді оңай емес қой, аттың тілін табу, өзіңіз айтқандай сенімді болу керек шабандоз. Бұл арада шәкірт дайындау деген өте оңай шаруа емес, өйткені мен кейде өзім ойлаймын, шәкірттеріммен жарысқа барып, жарыста қарап қанша өзім қатысқан жақсы. Өйткені қобалжу өте көп. Әр балаға әртүрлі қобалжу естісіз де, содан кейін кішкене жауапкершілік те бар дейсіз. Жауапкершілік өте жоғары. Және психологиялық түрден баланы өте дайындау керек. Өйткені мынау біз Ресейге басқа жаққа жарыстарға барып жатырмыз. Сол кезде біздің балалар ол жақта да отырып жатыр. Сонда бізден орыста сұрап жатыр, сіздердің балаларыңа сіздердің балаларыңызға таң қаламыз. Олардың енді былай орысша айтқанда дух дейді ғой, олар сонымен отып кетеді. Қорқу деген жоқ бізде. Ерік жігері бар, өзіне деген сенімділік бар, батырлығы, ержүректілігі бар. Ана кейбір жарыстарда балалар қорқып шығып тұрса, біздің балалар ондайды білмейді. Ал енді алдағы уақытта, мысалға, сіз айтып жатырсыз ғой, біз тәжірибе алмасамыз деп, нақты қандай елдерге барғалы жатырсыздар? Осы алдымызда осы Италияға және Францияға жібереміз деп айтқан федерациядан, бірақ ол әлі белгісіз. Мүмкін сол жақтарға барамыз деген ойдамыз, тәжірибе алмасуға. Түсінікті. Аталған іс-шарада күні кеше өткен біздің шабандоздардың айтып жатсыз шеберліктері көрсетілді деп. Италиян елі ұлттық ойындарымен ерекшелініп жатса, біз конкур ойын белгілі дәрежеде көрсетіп шықты. Конкур ойынына осы Италия елі өздері көмектесіп, ол конкур ойынын бәріміз бірге көрсеттік. Бірлесіп көрсеттік. Шоуға біз ержігіт ойынын көрсеттік. Олар өздерінің ұлттық ойынын көрсетті. Біз ержігіт ойынын және қызғуды көрсеттік біздің қалай екен. Оларға өте ұнады деп айтып жатыр. Олар ержігіт ойында өздеріңіз білесіздер, аттың үстіне қатты шауып келе жатқан атты секіріп мініп түсіп өнер көрсетеді. Қызғуы белгілі. Белгілі. Қызды қуып жетіп, бетінен сүю керек. Яғни тамсандырды біздің ұлттық қызғу ойыны итальян халқына қызықты өтті, қызықты болды дейсіз ғой. Ол жақсы екен әрине. Бұл тұрғыдан әрине нәтижесінде көруімізге болады біздің кез келген елдің ұлттық нақыштағы несі. Аударыспақты да көрсеттік. Енді бұл тұрғыдан келгенде алдағы уақытта қыз қуу деп жатсыз, аударыспақ тағы да басқа ойын түрлерін көрсете ме шабандоздарымыз? Бізде ұлттық ойындарымызда көп қой, ат спорт жағынан алсақ, асау үйрету тағы басқа көп ұлттық ойындарымыз, бүркіт, олардың бәрін көрсетуге бізге уақыт болмады, өйткені уақыт. Бірақ шабандоздарымыз ойнайды, иә? Көкпар ойынын көрсетуге де бізге уақыт болмады, өйткені біздің сол конкурс спорты алаңында барьерлер тұрды да, алаң өте тар болды көкпар ойынын көрсетуге. Жақсы, онда Ержанский көп-көп рахмет, уақытыңызды бөліп арнайы бағдарламамызға келдіңіз. Жалпы алдағы уақытта ат үстінде, ат құлағында ойнайтын шабандоздарымыз көбейе берсін. Өзінің майталман шеберлері болып, шында да осы Италия мен Қазақстан екі ел арасындағы іс-шара өтті деп жатырмыз. Қуанып сол сияқты іс-шараларға қатысып, өзінің шеберліктерімен ерекшелене берсін дейміз. Рахмет айтқаныңыз. Құрметті көрермендер, осымен бағдарламамыз аяқталды. Бүгін бізде қонақта шабандоз Ержан Мағжаев болды. Естеріңізге сала кетейін, бағдарламамызды bmtv.kz сайтынан да көре аласыздар. Хабарымыздың кезекті санында қайта жүздескенше.